Оңтүстік Қазақстан облысының әкімшілік орталығы Шымкент қаласынан Түркістан қаласына көшіріліп, бұрынғы облыс Түркістан деп қайта аталғанына бір жыл толды. Осыған орай Түркістан қаласында облыс әкімінің қатысуымен баспасөз конференциясы өтті. Бір жыл ішінде облыс әкімі бір рет ауысып, оның орнына Өмірзақ Шөкеев келген. Жаңа әкімнің қызметінің басталғанына 100 күннен асты. Бүгінгі жиында облыс әкімі 100 күннің ішінде қандай жұмыстардың аяқталғаны және жүргізіліп жатқаны туралы айтуы тиіс болатын. Жиналғандарды көп күттірмей конференцияда басталды. Өмірзақ Шөкеев баяндама барысында өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуы үшін осы бір айдың көлемінде үкімет тарапынан аса маңызды 5 қаулы қабылданғанын айтты. Оның ең маңыздысы Түркістан облысын әлеуметтік экономикалық дамытудың 2024 жылға дейінгі кешенді жобасы. Оның дәлелі соңғы бір ай ішінде Түркістан облысына байланысты бір заң қабылданды, 5 қаулы қабылданды. Бұл қаулылардың бәрі өте маңызы зор. Жалпы айтқанда біздің Түркістанның жүйелі мәселелерін шешетін келесі 5 жылдың ішінде 2024 жылға дейін жалпы облыстың келешегін қалыптастыратын қаулылар. Оның біріншісі және бірегейі деп айтуға болады, ол Түркістан облысының дамуының кешенді жоспары. Бұдан бөлек 2019 жылдың 5 айында Түркістан облысы бойынша барлығы 1724 пәтер тапсырылған. Жыл қорытындысымен 50 тұрғын үй, яғни 2613 пәтер пайдалануға тапсырылды. Сондай-ақ биыл мемлекеттік және салалық бағдарламалар аясында 3315 жаңа жұмыс орындары ашылды. Облыс бойынша көп қабатты тұрғын үйлердің басым бөлігі енді қазір Кентауда, Түркістанда. Кентауда сол барлық көп қабатты тұрғын үйлерді әкіммен келісіп біз қаржы бөліп жатырмыз, оларды қайтып реконструкция жасап, модернизация жасап, қайта жаңғыртудың соның шараларын көріп жатырмыз қазір. Биылдың өзінде 44 үй қайта жаңғыртатын болады. Сұрақ жауап кезінде өңірлік 4-ші билік өкілдері көкейкесті сұрақтарына жауап алды. Тілшілерді қызықтырған сұрақтардың бірі Шымкент пен Түркістан арасындағы жолды қысқарту. Ал енді жаңағы пойыз бойынша ол дұрыс мәселе деп ойлаймын. Қазақстан темір жолымен қазірдің өзінде жұмыстар жүргізіліп жатыр, жобасы жасалып жатыр. Ол әзір енді экономикалық жағынан оның ұтымды ма ұтымды емес пе соны көру керек. Егер де тиімді болатын болса, ол жол салынады ғой деп ойлаймын. Айта кетейік, Өмірзақ Шөкеев оңтүстік Қазақстан облысын осыдан 13 жыл бұрын басқарған. Өңір басшылығында сол кезде 8 айдай отырса да, елдің есінде ауыл шаруашылығына көп көңіл бөлетін әкім ретінде қалған. Бұл жолы да Шөкеевтің жоспарлаған шаруасы басшылық екен. Олжас Айдарбек, Давран Абдиев, Ильдар Жунысханов, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі Түркістаннан.